dir geheim, sie dir geheim. Kriege auch gut den Saladassen. Ach, guter Jarman, kie geht der Baulam. Ach, der Rönsisch Saladassen. Арманын эзей, үмүтүн эзбей, тагдырлар талмай жагада тур. Өмүрден озбай, жүректи козгай, толкун мен ойноп шагала тур. Ак канат арман белден асып, калыктап бара жатыр. Адамдар күтүнгөн аңсаганын, уралар карада тур. Ак канат арман белден асып, калыктап бара жатыр. Адамдар күтүнгөн аңсаганын, уралар карада тур. Адамдар күтүңдөр аңсаганын, уралар карада тур. Ак канат арман белден асып, калыктап бара жатыр. Адамдар күтүңдөр аңсаганын, уралар карада тур. Табигаттың сәнін арттырып, көркін ашатын көркем көктем мезгілі де келіп жетті. Әдеттегідей біз өздеріңізбен ТДК 42 арнасында қайта жүздестік. Арма ардақтағайын эфирде сазды кеш бағдарламасы. Мың сан бояулы күйген етін көрікті көктем мезгілінде осыған дейін сазды кеш бағдарламасында болған ең үздік әуендерді таңдап, талғап, сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Қабыл алыңыздар. Құрметті көрермендер, баршаңызбен қайтадан осынау сазды кеш бағдарламасы тәттішай рубрикасында қауышқаныма шын жүректен қуаныштымын. Өздеріңіз білетіндей, әдеттегідей осынай тәттішай рубрикасында біздер өңірімізге танымал сазды кеш бағдарламасына қонаққа келген қадірменді өнерпаздармен сұхбаттасамыз. Ендеше бүгінгі біздің кезекті қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Назарларыңызда өңірімізге танымал ағайынды әнші ұлдарыңыз Мадияр және де Бақтияр. Жоқ, немесе
Бахтияр және де Мадияр. Ну, не важно дейсін. Бәрекелі жігіттер, қош келдіңіздер. Мінекі бүгінгі біздің тәтті шай рубрикасына, сазды кеш бағдарламасына алдарыңызда кереметтей сіздерге еліктеп дайындаған ыссы шайдан дәм алу туырларыңызға болады. Жалпы енді көптеген сұхбаттарда болып жүрсіздер, көптеген телеарналарда өнерлеріңізді тамсандырып, халық алдында көрініп жүрген жайларыңыз бар. Сондағы енді сіздерге қойылатын сұрақтардың ішіндегі қарағанда ең көп қойылатын сұрақ, сіздер егіз болғаннан кейін сіздерді жолдастарыңыз, яғни жан-жарларыңыз бір-бірімен шатастырып алмай ма деген бір сұрақтар көп туындайды. Бірақ біз бүгінгі біздің тәтті шай рубрикасында ондай сұрақтарды мүлдем қоймаймыз. Жалпы 2018 жылды қарсы алдық. Бүкіл әншілердің барлығы түрлі-түрлі корпоративтарда кереметтей жаңа жылдық кештерді өткізді. Жалпы енді 2018 жылдағы басталған сіздердің табыс көздеріңіз қалай? Жақсы болды ма? 2018 жыл қалай басталды? Енді 2018 жылы Құдайға шүкір, бәрі жақсы. Енді корпоративте биыл жұмыс жасамасақ та, жаңа жылдың басындағы енді табыстарымыз, жаңағы жұмыстарымыз жақсы, ешқандай бір айтатындай, жаман деп айтатындай ештеңе жоқ. Сондықтан енді Алла осы әлі жыл жаңа басталады. Ары қарата тағы да көреміз. Енді бұйырғаны бәрін көре жатармыз болашақта. Бәрекелді, Мадияр, сіз қалай ойлайсыз? Сізде қалай жағдай? Менде сол Бақтиярдікі не? Бәрі былай жақсы деп ойлаймын. Жаңағы қаражатқа келетін болсақ та, жалпы өзім жеке өміріме қатысты бәрі жақсы. Бәрі осы 2018-де жақсы басталып келатыр деп ойлаймын. Бәрекелді. Жалпы мына ит жылы 2018 жылдан сіздер не күтудесіздер? Қандай үміттеріңіз бар? Қандай жоспарларыңыз бар? Сол туралы бөлісе кетсек. Енді 2018 жыл менің шынайы арманым өте көп. Сол енді армандарымның бәрі осы 2018-де орындалады, орындай. Және сол алға қойған мақсатқа жетемін деген сондай өзіме бір мақсат қойдым. Сондықтан енді осы 2018 жылы ит жылы деген ит адамның досы дейді. Енді сондықтан осы ит жылында бәріміз дос болып, бауыр болып, туыс болып, осындай алға қойған мақсаттарымызды бәріміз бірге жетіп, сондай деңгейге жетіп, сол осы армандаған мақсаттарымыз, армандарымыз өте-өте көп. Соның бәріне енді 2018-де Құдай қаласа, Алла қаласа орындалып, сол мақсаттарымызға жетеміз деген ойдамын. Бәрекелді, рахмет. Жалпы енді мына 2018 жылы біріншіден Алланың арқасында, екіншіден ата-анамыздың арқасында мінекей егіздер деген бір қасиеттеріңіз бар. Соған байланысты бір өздеріңіздің бір жеке ән кештеріңізді бір ұйымдастыру жоспарда бар ма? Егіздер, Бақтияр және де Мадияр деген бір шоу түрінде біреуіңіз сахнадан өлең айтып, біреу халықтың ортасында өлең айтып, халықты бір тамсандыратындай бір ой жоқ па араларыңызда? Ой бар ғой. Енді биыл Құдай қаласа негізі 30 жасымызға бір мерекелік концертімізді, өзіміздің жеке кешімізді береміз деген онда нелер болды. Енді Құдай қаласа осы 2018-де соның бәрін жоспарға асырып, енді қалай айтады ғой, жер аяғы кеңісін дейді ғой. Құдай қаласа осы қыстан аман есен шыққаннан кейін соны қолға алып, қазір қыстың осы тыныш мезгілінде қазір енді андай концерттерде, сосын көбіне гастрольдік сапарларда аз, сол уақытта соны пайдаланып ән жазып, жеке шығармашылыққа кішкене көңіл бөліп, одан кейін уже жаңағы бір айды белгілеп, соған жеке концертімізді береміз деген ойымыз бар. Құдай қаласа, Алла қаласа, 2009 жылы соңғы рет концерт беріппіз, жеке концертімізді. Содан кейін енді 10 жыл уақыт өтті, как раз сол 10 жылдың ішінде дайындалып, пісіп дейсіз. Сол соған осыған дейін жеткен деңгейіміз, жаңағы репертуар, ән, соның бәрін жазып, өңдеп, бітіріп, сол халықтың алдына бір өзіміздің жеке концертімізді береміз деген алдымызда мақсатымыз, арманымыз, жаңағы соның бәрін осы Құдай қаласа орындаймыз. Бәрекелді, бәрекелді, рахмет. Армандарыңыз орындалуына біз де шын жүректен тілектеспіз. Дегенмен де мына бүгінгі сазды кеш бағдарламасын, тәтті шай рубрикасын пайдалана отырып, біздің сүйікті көрермендерімізге, сіздердің тыңдармандарыңызға айтар тілектеріңіз болса, құба-құп.
Енді біріншіден осы бағдарламаға көп-көп рахмет дейм. Осылай шақырып, бізбен бірге болыңыздар деп шақырып атқандарыңызға. Екіншіден халыққа көп-көп рахмет айтам. Осылай осы программы қарап, осы программыдан үлгілетін зат көп деп ойлаймын. Жеке жастарға, жаңадан өсіп кеткен жас өнерпаздарға. Бәрекелді. Енді барша халқымызға денсаулық, 2018 жыл баршамызға береке, ырыс, денсаулық. Және де жанұяларымыз, әке-шешелеріміз, ата-аналарымыз бәрі аман болып, осы 2018-де бәріміздің басымыз бүтін, деніміз сау. Осындай бағдарламамыз көп бола берсін. Енді Ершат інімізге, бауырымызға көп-көп рахмет. Баршамызға тек денсаулық, амандық, жақсылықта жүздескенше аман сау болайық. Бәрекелді, көп-көп рахмет. Алтын уақыттарыңызды бөліп біздің бағдарламаға келген сіздерге де шын жүректен алғысымызды білдіреміз. Ендеше құрметті көрермендер, бүгінгі тәттіше рубрикасында қонақта болған Бақтияр және де Мадияр, немесе керісінше шатасып кеттім. Сен туған күнің мереке,
көрермен шығылалы көктем шуақты күндерімен, сазды кеш бағдарламасы әуезді әндерімен жаныңызды жадыратсын. Сіздердің естеріңізде болса, біздің бағдарламада тек қана әнші, бишілер ғана емес, ерекше өнер иелері де өнер көрсеткен болатын, ендеше солардың бір сыпырасын қабыл алыңыздар. Ой, орақамда шиырын қағайынсен, балға жоқ степілермен қағы отқам барып. Қайсы маған бер? Қалай маған бер? Ей, балға жоқ деймін степілермен. Ей! Ей! Вот. Астапыралла. Ой, манағысыны көрсеткен үшін ба не? Да, сол да сөз оппа. Сол кәм темірд майстыр аласын ба не? Мә, семей кәне сұхбат құру өрке қош келіңіз тәтшайға. Тәтшайымызын? Ай, мана степілердің Пұсты амысқа бүтсін шығардым ау, шеге қағам деп. Сонда сенің қолың, а кинодағыдай темір емес бол, мау не алаққанын сонда сенде деген, а? Ауыртпай ма? Өз солай жаратылған әліған. Степілермен көрсе, ауыртама ауыртпай ма? Ойнамайды, ойнамайды. Қадірменді көрермендер, сіздердің назарларыңызда Қазақстанда единственный қолымен Шегені ағашқа қағатын Оралхан ұлдарыңыз шын жүректен қабыл алыңыздар. Ораққа қош келдің студиямызға. Жалпы енді жаңағына сенің жасағандарың барлығы шын мәнінде рас болып тұр ғой. Мінекей мына шегені бұрырғаннан қадап тұрсың. Бұндай өнер саған қайдан келді? Жалпы бұл өнер негізінен 18 жасында пайда болды десем болады. Пайда болды дегенде одан бұрында байқап көріп жүрдім, ал ең бірінші сол 18 жасында осы өнерді алып сахнаға шыққан болатын. Ол кезде өзіміздің ауылда жаңағы үйде соны байқап көріп қолданғаннан кейін сахнаға ең бірінші Жігіт Сұлтанына шыққан болатынмын. Сол Жігіт Сұлтанында барлығы өнеріме таң қалып, мен оны бұрын ойладым, барлығы жасай алатын шығар, барлығы да істей алатын шығар, жалғыз мен емес шығармын деп. Бірақ та оған кез келген әйнек таппай алмайды екен, кез келген қолмен шеге қаға алмайтын болып шықты. Сондықтан мінекей осы өнерді қазіргі таңда әлі жалғастырып келе жатыр. Бәрекелді. Қолыңызды көрсетесіз бе? Жалпы қадірменді көрермендер, жаңа ғана Оралхан өнер көрсетіп жатқан кезде мен де сіздей қолына бірдеме тағып алған шығар деп ойлаған едім. Алайда жоқ, тап таза, дәл менікіндей алақан ештеңе де жоқ. Тек екі шыққана жарасы бар. Ол ішегінің кесірінен. Жалпы енді сен 18 жастан кейін осындай өнерің табылғаннан соң саған балға деген ешкім лақабат қойған жоқ па? Жоқ, ондай ешкім айтқан жоқ. Жалпы айтуға да қорыққан болар расымен. Жоқ, айтуға қорыққанда маған көп сұрақ қоятын негізі. Үйде жүргенде, бір жұмыс істегенде, мынау саған балға керек емес шығар, ара керек емес шығар, жаңағы біреудің көмегіне жүгінбейтін шығарсың деп. Ал бірақ та дегенмен де ондай нәрселердің барлығын мен өз қолыммен жаңағы манағы өз күшіме сеніп жасай бермеймін. Өзінің қолданатын жері бар, қолданбайтын жері бар. Бұл бойға берілген бір өнер болғаннан кейін оны да бір жөнімен қолданған дұрыс деп ойлаймын. Бәрекелді. Дегенмен де мына степілермен жаңағы шегені бекерге қақтым ау, сындырдым ау деп уайымдап отырған бір жай бар шығар, ол ештеңе емес. Әрбір ер азаматқа, мысалға ең алғашқы рет қолына шеге мен балға ұстатып үйрететін өзінің адамдары бар. Мысалға саған соны кім үйретті, ер азаматтың бір жұмысын кім көрсетті ең алғашқы? Әрине әкеміз, барлығының жалпы арқа сүйер әкесі, Құттай кезінен бастап бұл өнер шаруашылық өнері болсын, үйдегі барлық ер адамның жасалған міндеттерінің барлығын әрине ер бала болғаннан кейін әкесінен үйренеді. Сондықтан да барлығымыз әкемізге қарап өстік, әкеміздің жасағанын жасадық. Сондықтан да енді әкеміз қолымен шеге қақпаса да енді соның ізімен әлі күнге дейін жүріп келе жатырмыз. Ай, бәрекелді. Ораққа сұхбатыңызға рахмет, құрметті көрермендер. Сіздердің алдарыңызда болған қолы балға Оралхан мырза.
қошметтеп қабыл алыңыздар. Бұраға, неге үйде бір кішкене азмас ремонт болып отырады, жүр көмектесіп жібере қосын ба маған? Бір кере барып жасай қояйық та. Рахмет, көрмей, рахмет, рахмет. Where'd you get that body from?
play with no kids. It's a Miami thing, that's right. We down for anything, that's right. You do everything, that's right. Қадірменді көрермен, айта кетерлігі осы уақытқа дейін өздеріңізге 26 бағдарлама ұсынып үлгерген екенбіз. Яғни 200-ден астам өнерпаз Саздыкеш бағдарламасында өнер көрсетіп, сіздерге өнерлерін паш етті. Соның ішінде түрлі жұлдызды жұптар да бар. Ендеше жұлдызды жұптар Әсем әнмен сіздерді тербей. Мені уақыт кемесіне жылдар жылжып барады. Сансыз арман елесіне жанардан жастамады. Күндер айлар зырылдайды, ұшқыр уақыт жетекте. Жаным ұлыс шырылдайды, уақыт сылай өтетте. Уақыт жері қалай, өмір деген сарай. Жылдар өтер әлі, талай-талай-талай. Қанат қағып талмай, үміттерді шалғай. Неткен жері уақыт, өмір деген солай. Уақыт деген қалай, жаным солай. Сүйіп өту өз өмірін, оның өзі бір бақы. Сарқылмасын мәнді өмірін, тоқтамасын уақыт. Бұл бақыттың әні қалай, жатқан жанды жобаты. Шаттануға әлі талай, керек бізге уақыт. Уақыт жері қалай, өмір деген сарай. Жылдар өтер әлі, талай-талай-талай. Қанат қағып талмай, үміттерді шалғай. Неткен жері уақыт, өмір деген солай. Уақыт деген қалай, жаным солай. Жүрек уақыт, өмір деген солай.
знакомый прохожий. Мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я это только моложе. Не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали, все цветы на дорогах земли. Мы друзей за ошибки прощали, лишь измены простить не могли. Бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Отгорели зорницы, и в сердцах утихает гроза. Не забыть нам любимые лица, не забыть нам родные глаза. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренне любили, как верили в себя. Жарасқа
жаным қандай көз айым күнім көркем мінезім жарық нұрдан жаралдың ба сен мөп мөлдір мұндай жанардың жасын ғайыптан келген перизатым ау ғажайып сыйық ғаламың әсем назданып нәркез нұрға малыны ынтызар еттің ырғала күліп мен сені жақсы көріп қалдым ғой мезеткен ауыр мұңнан арыла жап-жарық нұрдан жаралдың ба сен мөп-мөлдір мұндай жанардың жасен ғайыптан келген перизатым ау ғажайып сыйық ғаламың әсем жап-жарық нұрдан жаралдың ба сен мөп-мөлдір мұндай жанардың жасен ғайыптан келген перизатым ау ғажайып сыйық ғаламың әсем жасын ғайыптан келген перизатым ау ғажайып сыйық ғаламның әсем жап-жарық нұрдан жаралдың ба сен мөп-мөлдір мұндай жанардың жасын ғайыптан келген перизатым ау ғажайып сыйық ғаламның әсем көріптің менің көзім ұр жақұр сыр айтсам сендік сезімім қатып көзіңдей мәңгі өзіңдей жанды сағынудың да өзі бір бақыт қадірменді көрермен бізге берілген уақыт өз мәресіне жетті әлі де сазды кеш бағдарламасының сазды тартулары мол болады деген сенімдеміз бізбен бірге болыңыздар ал біздің сіздерге айтарымыз шынайы көрерменге біз ғашықпыз ат салысқан дәлесі кеште бірге келесі жүздескенше шын асықпыз жайықтың сазды осы кештерінде Сен
ортада не бары жетінің есебі дүйсенді сүйсенбі сәрсенбі дейсенбі жұма мен сенбі бим алатын жексенбі осылайша айналады күтер ғаны еңсенді жеті күнім бір апта жету үшін мұратқа апта бойын құр жатпай алға қарай бір апта жеті күнім бір апта жету үшін мұратқа апта бойын құр жатпай алға қарай бір апта